Ливия астанасы Триполиден 60 шақырым жерде Жерорта теңізінде қолдан жасалынған алып кеме суға батты. Кеме бортында 200-ге жуық заңсыз мигрант болған. Шамамен 170 адам хабарсыз кеткендіктен жергілікті билік оларды қаза тапқан деп есептеді. Құтқарушылар 16 заңсыз мигрантты құтқарып қалғанмен 20 адамның өлі денесі табылғанын хабарлайды. Қазір іздестіру жұмыстары әлі де жалғасып жатыр. Белгілі болғандай, жолаушылардың көбі Африка елдерінің тұрғындары мен ливиялық босқындар. Болжам бойынша олардың барлығы Италияға бағытталған. Жалпы Еуропада бағын сынап көрмекші болған мигранттар Жерорта теңізінде мұндай оқиғаға ай сайын тап болады. Көбінесе жолаушы санының тым көп болуынан кеме апатқа ұшырап, су түбіне кетеді.